Ассалаумалейкум, қалайсыздар? Талдықорған қаласынан сөйлеп тұрмын. Жетісу облысының орталығындағы Жетісу орталық стадионы. Бұнда қазір футбол мерекесі өтіп жатыр десек болады. Енді біз жыл басында футболдан әуесқойлар лигасы басталғанын хабарладық және әр аймақтағы, әр аудандағы, әр ауылдағы іріктеулердің барысын бақылап сіздерді ақпараттандырып отырдық. Ал енді міне финалдық кезеңге де келіп жеттік. Яғни Талдықорған қаласы әуесқойлар лигасының финалын қабылдап жатыр. Басқаша айтқанда, осы 20 өңірдің жеңімпаздары дәл осы жерде бас қосты. Сол 20 команда енді осы Қазақстанның чемпионын анықтайды және оның арасынан жеңіске жеткені Қазақстан чемпионатына, Қазақстан кубогына және УЕФАның осы әуесқойлар арасындағы әлемдік аламанына қатысуға мүмкіндік алады. Енді мен жаңа ғана осында табаным тиді. Бірер күн бұрын жеребе тарту рәсімі өтті. Яғни форматын айтайын, бұл жерде 20 команда болса, 5-5-тен 4 топқа бөлінді және қазір айналмалы жүйеде олар алдымен өзара мақтаны анықтайды, одан кейін плей-офф кезеңі, жартылай финал, финал деген сияқты ақтық кездесулер 8 қазанға жоспарланған. Сол кезде жеңімпаздың есімін білеміз және осы аталған мүмкіндіктерге ие болатын, яғни Қазақстан чемпионатына, Қазақстан кубогына қатысатын команда белгілі болады. Және бұдан бөлек, енді мына fair play дейді, адал ойнайтын, таза ойнайтын командаларға арнайы сыйлықтары бар. Бапкерлерге біліктілігін жетілдіру үшін, яғни осы жердегі 3 үздік команданың бапкерлерінің біліктілігін жетілдіру үшін арнайы курстарға қатыстырып, Қазақстан футбол федерациясы С категориясы санатын беруді жоспарлап отыр. Бұған қоса мына команда жетекшілеріне тағы да біліктілігін жетілдіріп, 3 команданың жетекшісіне спорттық менеджмент бойынша тағы да тегін оқуды ұсынады. Қысқасы, әуесқойлар лигасы о баста тасада қалған, көрінбей қалған жігіттердің жолын ашу бағытында басталған болса, қазір бір үлкен кешенді жобаға айналды. Тек қана спорттық емес, әлеуметтік те жауапкершілігі бар. Соның айналасында қыз-қыз қайнаған тіршілік. Оған қазір біз де бас соқтық, тереңірек үңілеміз, ішін көреміз және күнделікті дәл осылай сіздерге ақпарат береміз. Жарыс әділ өтеді, таза өтеді, шын мықты жеңіске жетеді деп сенеміз. Барлығына сәттілік.